туған күнің менен, туған күнің мен асылан, туған күнің менен. Ал, ұлым бүгінгі туған күнің құтты болсын. Біз сенің інің екеуміз саған арнайы тосын сый жасап қойдық. Ал сен қазір жылда мынау шамдарды үрлеп ой тілегіңді айтып. Ал. Ой, жарайсың. Туған күнің мен ағатай. Мынау сізге менің атынан мектепте өзім салдым. Рахмет, анашым. Саматжан, сенің салған суретіңді бөлмемнің қақ ортасына іліп қоямын. Көрген сайын қуанатын боламын. Жарайды. Аслантай, інің екеуміздің тағы бір тосын сыйымыз бар. Қане? Дайынсың ба? Я. Көрсетеміз ба? Я. Олай болса, дайындал. Ал. 1, 2, 3. Тадам! Телефон. Қалай, ұнады ма? Я. Енді сенің де достарың секілді өзінің телефоның болады. Ең бастысы ұлым жақсы оқы, жарай ма? Рахмет, анашым. Сіз керемет анасыз. Анашым, бұл телефонға әкеміз қоңырау шала ма? Балалар, сендер тұрыңдар, беті-қолдарыңды жуыңдар, киімдеріңді киіңдер. Сабаққа бару керек. Түбі бірақ, анашым. Асландай, туған күнің болса да мектепті өткізуге болмайды. Ал мен сендер кешке сабақтан келгенше сендердің дәмді тағамдарын дайындап қоямын, жарай ма? Жарайды. Мына телефоныңды достарыңа көрсеткің келмей ма? Келеді. Олай болса, қанеки, жылдам мектепке дайындалайық, киініңдер. Жандер. Қан, дайындалыңдар. Менің есімім Аслан. Әкем дүние салғанына 4 жыл болды. Анам, інім екеумізді қатарына кем қалмасын деп барлығын жасауда. Мен анама көмектесу үшін сабақты жақсы оқып, түрлі олимпиадаларға қатысып, озат оқушы атандым. Балам? Ай, сен әлі жатсың ба? Тұр. Ертегіңді кеш қылмай. Демалыс күні кішкене мамаңа көмектесен қайтеді, балам? Жандарың ашмайды-ау? Айтпақшы, анау ата-аналар жиналса мен бара алмайтын болдым. Әкең де жұмыста, оның үстіне баланы тастайтын адам жоқ. Кейін мұғалімге өзім кіріп шығам, жарай ма? Бұл тез. Туй, бәле болды ғой осы бала. Осыдан неден кетейін, көрсетем сендерге. Не деп көбілеп жатсың сен, а? Бұл, тұр тез. Ертегіңді кеш қылмай. Бұл, кел маған көмектесесің. Ал бұл Темірлан. Әкесі үнемі жұмыста. Анасы жақында сәбилі болды. Қалайсың, досым? Көрдің бе? Нені? Жаңа ойын шығыпты. Ол енді зор болайын деп тұр. Қойш. Қасында ешқандай ойын тұра алмайтын шығар. Бәсесесің бе? 10 мыңға. Әрине бәсесемін. Міне азамат. Жарайды, бүгін мектепте кездесеміз. Аға, қандай ойын? Мен де қосылсам бола ма? Мен де мықтымын. Шигол, сен не мен тыңдап тұрсың ба? Бар сабағыңды оқышы. Туй. Саяттың ата-анасы жұмыс басты. Тек ағасы екеуі үйде көп жалғыз қалады. Жаным шарығым ау, дайынсың ба? Я, жетай. Қоңыр қосым ау, менің ақылды ғой менің балам. Келбетті. Жаным, мұны сөмкеңе бәлі салып қойдым. Ана мектепте үзіліске шыққаннан кейін жеп ал. Жарайды. Рахмет, әжетай. Мен келгенше ішім піспей ма? Жоқ, ішім піспайды. Ана көршілерге қонаққа барамыз. Көршінің үйіне келін түсіпті. Саған сыбағаңды әкеп қоямын, жарай ма? Жаным ау, сен де ертең өскен екен, осыға келін алып келесің. Солай ма? Болды, барам. Жақсы, әже. Жақсы. Бекдәулеттің ата-анасы ажырасқан. Екеуі де бөлек отбасы құрып кеткен. Бекдәулет әжесінің қолында тәрбиеленіп келеді. Темірлан. Чо там, неге кешіктің? Ағамның зор ойын жүктеп алдым. Қойш, қандай? Ғарыш деген ойын. Ол жерде нағыз мықты адам ғана жеңеді.
әр тапсырма орындаған сайын саған сыйлық береді. Қане, көрсетші. Күшті екен. Мен де жүктемейін. Кеттік, жігіттерге айтайық. Кеттік. Жігіттер, Асланға анасы жаңа телефон алып берді. Қане, көрсетші, қандай телефон? О, мықты. Нағыз біздің ойынға арналған екен. Мә, енді сен де біздің қатардасың. Қандай ойын? Түсінбедім. Үй, сен білмейсің бе? Ғарышен ойын. Қара, кім арамызда бірінші барлық тапсырманы орындайды, сол жеңеді, ал жеңген адамға сыйлық береді. Ол сыйлықпен сен аныңды немесе ініңді қуантсаң болады. Олар қуанқың келетін шығар. Әрине қуанқың келеді. О, Аслан, оларды қуантсаң, әкең де риза болушы еді. Жарайды, көңіліңді түсірме. Сен бірінші біздің арнайы каналымызға тіркелуің керек. Кейін тапсырмаларды орындай бересің. Ол жерде нағыз мықты адам ғана жеңеді. Солай ма, жігіттер? Иә. Қорықпайсың ғой. Жоқ, әрине. Жүктеп бересіңдер ме? О, мұны жігіт. Жігіттер, қатарымыз толықты. Кетті, қоңырау соғылды. Саламатсыңдар ма, балалар? Отыра қойыңдар. Ал, балалар, сабағымызды керемет жаңалықпен бастағым келіп отыр. Біздің бүгін озат оқушымыздың бірі Асланның туған күні екен. Барлығымыз құттықтайық. Ал олай болса, менің бір марапатым бар. Өткен аптада өткен олимпиадада біздің Асланымыз жеңіске жетіпті. Жарайсың, Аслан, келе ғой. Туған күніңмен тұспа-тұс өзіңе бұйырып тұр екен. Балалар, бұл еңбек пен оқудың ізденістің арқасында. Ал, барлығымыз марапатымен тағы да бір құттықтайық. Ал, отыра ғой, Аслан, жарайсың. Балалар, міне осылай жеңіске жету үшін еңбек етіп, тапсырманы үнемі уақытылы орындау керек. Жарайсың, Аслан. Жансерім, несін оны мақтай бересіңдер? Әкесі болмағанда орынды аяп береді. Әлде осыған ұнап қалды ма? Темірлан, қызғаншақтық жаман нәрсе. Жақсыны жақсы, озатты озат деп айта білсейші, егер сен де ерінбей оқысаң, Аслан сияқты жетістікке жетесің. Бірақ сен ойын тек қана бұзақылық қой. Көреріміз қашанға дейін мақтаныш болады. Тынышталамыз, балалар. Сабағымызды бастайық. Кім үй тапсырмасына дайын? Мен. Дайынсың ба? Қорқпа, бір тапсырмадан соң өзің ақырен кетесің. Иә, бұл тапсырманы біз кеше жасағанбыз. Қызыл түс жанғанда бірінші келе жатқан көліктің алдына жүгіріп өтуің керексің. Балалар, сендер не істеп жатсыңдар? Қазір апайға айтып берем. Жігіттер, мүмкін керек емес. Қортық, қыздар ұстап қызбен келіпсің ғой. Иә, сен оның сөзін тыңдама. Өзі жасай алмай біздің қатарымызға қосылмаған. Енді жүр осылай. Қыздардың қатарына қосылып алыпсың ғой, Қортық. Жігіттер, бұларың дұрыс емес. Аслан, керек емес. Қортық, үйіне қайт. Бұл нағыз батырлардың ойыны. Темірлан, қойсайшы болды. Қызыл түс. Дайынсың ба? Сүңгенді бізге бер. Қане, анан үшін. Есің дұрыс па? Не істеп жүрсіңдер? Әлде өлгің келіп жүр ма? Осыдан қолыма төс. Аслан, сен өзің нағыз батырдың өзі екенсің. Барлығы бекер мақтамайды екен. Аслан, баруға дұрыс па? Бір жерін ауырып қалмады ма? Нағыз жігіттің еш жері ауырмайды. Бұл тапсырмалар оны нағыз батырдың өзі етеді. Ең соңына дейін жеткізу керек. Жігіттер, бүгінге осы тапсырма жетеді. Қарым шырылдап барады. Қайт.
келдің ғой. Күндіз мұғалім хабарласты. Сені бір түрлі болып жүр дейді. Ана, күндізгі қосымшаңа да бармапсың. Бәрі дұрыс па сенде? Дайындап қойған тамақты да ішпегенсің. Жоға, бәрі дұрыс. Анашым ұйқым келді. Сен бар ғой соңғы күндері бір түрлісің. Ана телефонды алғалы мүлдем басқашасың. Балам, олай болмайды ғой. Сонда, сізге менен гөрі алып берген телефон қымбатырақ болғаны ма? Әкем кеткелі бірінші рет сыйлық алдым. Оны да өзің беріп, тартып алмақшысың. Сен қалай сөйлейсің, а? Мен сендер үшін жұмыс жасап жүрмін. Сен маған қалай сөйлеп тұрсың? Жарайды, мен сабағымды оқимын, мені мазаламаңыз. Тоқта, ұлым. Тоқта деймін саған. Аслан, сенде барлығы дұрыс па? Сабаққа бұрынғыдай қатыспайсың. Үлгеріміңден ашылап бара жатыр. Егер бірдеңеден қысылып жүрсең, немесе көмек керек болса, қысылмай айта ғой. Ей, жоғай. Бәрі дұрыс. Ниетіне рахмет. Жарайды. О, Асик. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Тапсырманы орындап жүрсің бе? 3 күн бойы су ғана ішуге рұқсат. Я орындадым. Жігіттер, бұл қашан бітеді? Тапсырмалар сәл қиындау екен. Сен жігіт деп жүрсек, қорықпа, кездесіп тіпті оңай. Иә, анана білдірмей сабаққа келмеуің керек. Ол қалай? Қысқасы, сен күнегі сабаққа кеттің дейсің де, сабақ уақыты біткенде үйіне барасың. Я тек ананың атынан мұғалімге хабарлама жазу керек. Балам алып жатыр, справкамен жазғанда барады деп, сөйтіп бірден өшіріп тастайсың. Сөйтіп мұғалімді ананың телефонынан черный списокқа тығасың. Мен бұл ойыннан шыққым келеді. Ары қарай қолымнан келмейді. Артқа шегенер жоқ. Ойнам шықтым десем бітті. Біткен жерім сол дей бер. Иә, аз ғана қал, сәл шыда, сөйтіп бірден жақсы болып кетеді. Балақай, сен не істеп тұрсың? Түс. Не істеп тұрсың, балақай? Өлгің кеп жүр ма не? Өмірің әлі алда ғой. Болды, қорқпа. Жүр. Жүр. Кел, отыр. Атың кім, балақай? Аслан. Қорқпа. Мен саған көмектесем бәрі жақсы болады.
Қай мектепте оқисың? Парасат. Парасат? Ата-анаң қайда? Анам жұмыста. Әкем қайтыс болған. Қай сыныпта оқисың? 5 ба. 5 ба? Балақай, сен бұл әрекетке не үшін бармақ болдың? Сыныптастарым Темірлан, Саят. Осы тапсырманы өтсең, саған сыйлық береді деді. Темірлан? Түсінікті. Жүре ғой. Сіз әлі қайтпағансыз ба? Балам, сен мұнда не істеп жүрсің? Менің балам неге сізбен жүр? Бұл сіздің балаңыз ба? Иә? Ендеше жұмысыңызды аяқтасаңыз, балаңызды алып қайта берсеңіз болады. Жарайды қазір. Көрдің бе балақай? Анаң сен үшін 2 ауысым тынбай жұмыс жасап жүр. Ал сен болсаң? Түсінбедім. Кешіріңізші. Тоқта. Балам, сен не бүлдіріп жүрсің, а? Мен сенің әкеңнің орнын жоқтатпашысы шақпылап жүрген жоқпын ба? Сен одан да қолғабыс болып, ана ініңе үлгі болмайсың ба, а? Не істеп жүрсің тағы да? Бері қара. Не істеп жүрсің деймін саған? Міне, мынаны алыңыз. Бұл менің сізге деген кішкене болсын көмегім. Жоқ. Алыңыз дейін. Қажет жоқ бізге. Алыңыз. Жарайды. Рахмет. Ал сен балақай, анаңа жасырмай бәрін айтып бер. Түсіндің бе? Кешіріңізші ағай. Рахмет. Жүрейік. Келдің ба? Шай дайындап жатырмын. Кел. Қалай жұмыстар? Шаршаусың ғой. Дұрыс па бәрі? Айтпақшы, мектептің директоры хабарласты бүгін. Ана Темірланның тәртібі нашар дейді. Сабағы да жақсы болмай жатыр дейді. Түсінбеймін мен оларды ше. Адам баланы мектепке жібергеннен кейін сол тәрбиесімен, тәртібімен айналысса болады ғой өздері. Ата-анасы ерігіп жүр дей ме? Бәрі жұмыс басты ғой қазір. Шайдан ал. Мен оның үстіне балам тәртібі нашар деп ойламаймын. Ол үйде өте тәртіпті, жап-жақсы жүреді. Баланың тілін таба алмай жүргеннің өздері ғой. Неге үндемей қалдың? Қу дүние деп жүріп, баланың тәрбиесіне қарауды ұмытыппыз ғой. Баланың не істеп жүргенін білесің бе сен? Сабаққа барып жүр. Барып жүрген жоқ ол сабаққа. Мен жұмыстамын. Сен не істеп жүрсің қарамай соның тәрбиесіне? Енді үйдің тірлігімен жүрген жоқпыз ба? Кішкентай бала бар. Үйдің тірлігімен жүрсің сен. Балалардың өмірге келуі ата-ана таңдауы. Олардың сапалы өмірі мен сапалы ақпарат алуы тек біздің қолымызда. Балаға келіп жатқан әрбір ақпарат оның тәрбиесіне тікелей байланысты. Ата-аналар баланың сапалы ақпарат пен құнды тәрбие алуын, телефондағы әрбір ақпаратын қадағалай білейік.